Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге бала кезден бері жеп келе жатқан дәмі аузымызда мәңгілік қалатын салаттың рецептін бөліскім келіп отыр. Керекті заттарды алып келдім. Негізі бұны ошақта көп мөлшерде қайнатып, пісіріп, банкіге жауып, қыста жеп жатады. Салаттың аты икра деп аталады. Бірақ мен өзімнің ыдысым кішкентай болғандықтан аз мөлшерде жасайтын боламыз. Икра дегенде енді көпшілігіңіз білетін шығарсыздар, бірақ та мен бұл рецепті анам үнемі жасайтын, жыл сайын жазда банкі жауып. Осы рецепті мен көп үйден көрген жоқпын. Қонаққа барған кезде жеп жатамыз ғой, бірақ та басқаша жасайды да. Мынау рецепт мүлде басқаша. Сондықтан менімен бірге болып, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгін ауа райы бұлттанып, Алматыда жаңбыр жауайын деп тұр. Ал енді іске сәт кірісейік тездетіп. Достар, уақытты үнемдеу үшін пияздан бастап қуыра берейік. Барлық заттарды жарты килодан алдым. Описанияға барлық керекті заттардың мөлшерін барлығын жазып қоятын боламын. Тек қана помидорды 3 килограмм қылып алдым. Негізі одан да көп қоссаңыздар, помидор өте дәмді болып шығады, сұйық болады, қызарып тұрады салаттарыңыз. Помидорды көп мөлшерге қоса бергендеріңіз дұрыс. 100-150 граммдай сұйық май құйып қыздырып аламыз. Одан кейін пиязымызды салып, жақсылап қуырамыз. Бізге керекті заттар сәбіз, баклажан, болгар бұрышы, укроп, капуста, қияр. Осы заттардың барлығын соломка ретінде, яғни ұзынша ретінде турап шығамыз. Жіңішке қылып турасаңыздар, одан да әдемі көрінеді, жегенге де ыңғайлы. Осылай біртіндеп салып, қуыра береміз. Пиязды, сәбізімізді салып, капустамызды салып, кезекпен баклажан, болгар бұрышымызды салып, біртіндеп қуырып, әрқайсысын 10-15 минуттай қуырып аламыз. Видеоның соңында керекті заттардың мөлшерін, тұзын қанша салу керек, қантын қанша салу керек, уксус, бұрыш барлығын жазып қоятын боламын. Міндетті түрде описаниядан қарап көріңіздер. Сіздер көп мөлшерде жасайтын болсаңыздар, соны көбейтіп жасай берсеңіздер болады. Менің кастрөлімнің сыйымдылығы 7 литр ғана болғандықтан, мен осылай аз мөлшерде жасауыма тура келді. Помидорды мен сияқты ұзынша етіп турасаңыз да болады, немесе мясорубкадан өткізіп, сұйық қылып құйсаңыз да болады. Мен помидорды кастрөліме симай қалады деп 3 килограмм қоспын. Негізі кемі 5 кило, 6 кило қоссаңыз, мына салатыңыз бұдан да қызарып, сұйық болып, өте дәміне дәм кіре бастайды. Енді помидорымыздың үстінен туралған укробымызды, майдалап туралған чесногымызды саламыз. Оны да мясорубкадан өткізсеңіздер болады негізі, чеснокты да. Бірақ мен қолмен турап шықтым. Қара бұрышымызды салып шығамыз. Және де 2 қасық қант салдым. Ойлайтын шығарсыздар, мына ащы салатқа қант емес деп. Бірақ қант салуыңыз керек. 2 қасық қант, 2 қасық тұз салдым. Және де 1 шай қасық уксус қосамыз. Лавр жапырағында салуды ұмытпаңыздар. Жақсылап араластырып, енді осыдан кейін 30-40 минутқа бұқтырып қоямыз. Достар, мінекей біздің салатымыз дайын. Қазір
буы шығып кетсін. Қараңыздаршы, иісі деген прям бұрқырап тұр ғой, бұрқырап. Мен енді банкіге жаппайтын болғандықтан помидорды осылай ірі етіп турай салдым. Микровкадан өткізіп, банкіге жабатын болсаңыздар барлығын жіңішке етіп турап, солай жасасаңыздар болады. Қараңыздар, барлығын жеп көрдім. Піскен, сәбізі де, огурцы да, капустасы да бәрі піскен. Енді бұны суытып, холодильникте сақтап, жей берсеңіздер болады. Дәмі деген енді. Достар, менің YouTube каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Қолдауларыңызға көп рахмет. Алдағы уақытта көптеген рецепттер, одан да бөлек қызықты челлендждер және блогтар түсірілетін болады. Менімен бірге болғандарыңызға көп рахмет.